12 жасқа толған балаларға арналған. Күйкі тіршілік кейде жігеріңді құм етуі мүмкін. Сонда бойдағы сенім серік болады, күш-қуат, жігер береді. Ал жігері мықтының сағы қандай сынаққа да сынбайды. Армысыздар құрметті көрермен, эфирде жігер хабары. Жігерлі деген сөз жүрегіне түскен жараны жұртқа сездірмейтін, жаны жалғаны жұдырық көрсе де жылуымен жанын сақтаған нағыз рухты адамдарға айтылса керекті. Қос бірдей перзенті тағдыр тәлкегіне түссе де тегеуріні мықты, темірдей төзіммен балалары қатарынан қалмасын деген ниетпен қаран арлық күш көрсетіп жүрген Алтынай Базарғалиқызының ерен еңбегін атап өтпеске болмас. Тезі қатты тағдырдың басқа салғанын сабырлықпен көтере білген бүгінгінің батыры. Менің есімім Күнәкова Алтынай Базарғалиқызы. Мен 1991 жылы Мұғалжар ауданында дүниеге келдім. Сол Ембі қаласында мектепте оқуды бітірдім, 11 класқа дейін. Сосын қалаға оқуға келдім. Ақтөбеде Жұбанов өңірлік университетінде оқыдым. Содан кейін жаңағы тұрмыс құрып жолдасымыз екеуміз. Тұрмыс құрғаннан кейін екі бала дүниеге келді. Екі бала дүниеге келгенмен ерекше болып дүниеге келді. Әрқайсының бірінші балаңында, екінші балаңында диагнозы бірдей, бірақ екі түрлі формада. Бұл енді бір Алланың өзінің сынағы болар мүмкін. Сондықтан басында кішкене қиын болғанмен, қазір қабылдап диагнозды кішкене өмір сүрудің оңай жолдарын іздестірудеміз. Үлкен ұлымның аты Дамир, қазір 4-ші сыныпта оқиды. Ол бала дүниеге келгенде өзінде ең бірінші тұңғыш баласын, бірі болғасын, өте еркелетті. Сондай көңілді, сондай көңіл ашық бала болып, активный бала болып дүниеге келгеннен кейін. Дамир 3 жасқа дейін диагноз туралы білген жоқ, біз еркелік деп ойладық. Содан кейін қалаға алып келіп, ПМПК дейміз қазір, балаларды жаңағы даму жолын зерттеу орталығы, балалардың дамуы. Сонда келіп баланы өткіздік комиссиядан, комиссия өткізгенде аутизмге подозрение дейді, аутизмге подозрение бар деп айтты. Сол аутизмдің ол кезде ең бірінші рет танысқанбыз, оқығдық, аутизм туралы жайлап біле бастадық. Сонымен шынымен еркелік емес диагноз болып шықты. Сол диагнозды қабылдау өте қиын болды. Ол кезде ол мысалы бұрын естіп жүрген диагноздар болса, мүмкін біздер хабардар болар едік. А бұл диагноз туралы хабардар болмағасына алдымызда қандай үлкен қорқыныш болды, үлкен депрессияға келдік деп сөйте болады мысалы. Содан кейін жайлап-жайлап ешқашан барлық баланың ауруға шалдыққан баланың алға қарай басып кетуі ол тікелей анаға байланысты. Ана қашан өзін қолға алады, ана қашан өзін Аллаға сеніп балам жазылады. Сол үміт алға қарай тартады баланы. Бала ананы сезеді. Соған байланысты, мысалы, біздер басында қабылдай алмағасын балада кішкене. Бір орында бала дамымай қалды кішкене. Содан кейін жайлап-жайлап түсініп, оқып, сұрастырып, алып баратын жерлерге оңалту орталықтарын алып бардық. Бүкіл логопед, дефектолог, психолог мамандарымен жұмыс жасадық. Солардың арқасында бала жайлап-жайлап ашыла бастады. Бұл балалардың диагнозы негізі аутизм деген, бала өзінің әлемінде өмір сүреді деген. Тікелей қарапайым тілде жауап берсек. Бала өз әлемінде өмір сүреді, кішкене өзінің әлемі болады. Ол әлемнен алып шығу үшін ана көп деген еңбек ету керек. Жалғыз ана емес, отбасы, семьясы, қасындағы, мысалы барып жүрген бала бақшасы болсын, мектебі болсын. Біздің Қазақстанда бұл диагнозды түсіне бермейді негізі. Осы соңғы жылдары көп деген хабарларға шығып, рекламалар шығып, үгіт-насихаттар жүргізіп, оңалту орталықтарында көп пайда бола бастағаннан кейін қабылдау жайлап басталды халықтың арасында. Бұл бала өзі Дамир кішкентай кезінде өскенде, бала кішкен тілі шыққанда мама, папа, жаңа, әке, аға деп сөз айтады ғой, бір кішкене буын болсын, пама дейді. Бұл буын емес, бұл бәрі ағылшын тілінде болды. Ағылшын тілінде сөйлеп бастады. Біздер әрине қуанамыз ол кезде, мә, мына ағылшынша сөйлейді менің балам, ағылшынша біледі деп. Бірақ
біздің қорқыншымыз, алып барғанымыз, ол бала қазақша түсінбейді, орысша түсінбейді. Сөйтіп-сөйтіп біздер жаңағы білетін мамандардың көмегіне жүгіндік. Сөйткенде келгенде жаңа балада осындай диагноз болып шықты. Біздер көп жұмыс жасадық деп айтсам болады осы уақытқа дейін. Бала 2015 жылдарынан бастап қойылды диагноз, содан міне осы жылға дейін, 2023-ке дейін көп жұмыс жасадық деп айтсам болады. Дәмірмен бармаған жеріміз болмады, 16 орталықтарына да бардық. Бос уақыты болған жоқ, бізде демалыс деген жоқ. Сенбі жексенбі күндерде де бізде өзіміздің жаңағы жұмыстарымыз бар, сабақтарымыз бар. Алға қарай нақтырақ жол басып, аяғын басып жүріп кету үшін демалыс күндері жоқ бізде де, демалмаймыз көбіне. Сол жөнінде айталам. Қазір Дамир бірінші класқа, балабақшаға ол кәдімгі коррекционный центр деп айтамыз ғой. Қазір ол сондай жаңағы түзету садигінде болды балабақшасында. Кейін бірінші, екінші класс түзету мектебінде болды. Кейін үшінші класс және осы биылғы төртінші сыныпта кәдімгі мектепке ауыстық. Педагог ассистент деген қазір мамам бөлінді. Аутизм бар балаларға немесе жалғыз аутизм емес диагнозы бар балаларға көмектесуге арналған маман мектепте бөлінеді. Мектепте баламен қатар бірге жұмыс жасап, бейімделіп кетуіне көмектеседі. Сол маманның арқасында бала биыл бейімделіп 3-5 сыныпты оқып бітірді, 4-ші сыныпты биыл балалармен қатар оқып жатыр десем де болады. Сонда жетістікке жетті я биыл 4-ші класқа келгенде. Сынақты тағдыр жолында салы суға кетпей, белсенділік таныту рухы мықтылардың ғана қолынан келетініз. Тағдыр перзенттерінің пешенесіне жазғанын сабырмен көтеріп келеді. Кеудесі өртенсе де күліп жүретін, қайтсе де белсенділік танытып, білегін түретін, өмірді осыншалықты сүйетін батыр ананы қалай құрметтемейсің? Алдына өте қарапайым, еңбекқор қыз, ол қанша рет кездессек те, ол өмірге мұңайып көрмеген жан. Өзі кішкентай нәзік болып көрінгенмен іштей өте мықты қыз. Бұның осы екі ерекше баласы бар, осы екі ерекше баланың өзін алып жүріп өте көп еңбек, өте көп сабыр керек. Ол өзі әнді айтуды ұнататын, и балдарында соған жетектелеп, соған тартып-тартып жүретін, әр үйірмеге тасып жүреді. Мысалы, үлкен ұлын Дамирді алатын болсақ, бұл суретке барады. Және де мектепте жетістіктері жақсы, сабақтар жақсы, тәрбиесі де жақсы, қабілеті жоғары. Неге компьютер сабағына үлкен мән берсе, қараса жетістігі мол болайын деп тұр. Ағылшын тілінде жақсы үйренісіп келе жатыр. Кіші ұлы енді бұл кіші болғандықтан әрі де өзіміздің ерке баласы болады, енді бұл енді әлі еркелеу, бірақ бұл да Алтынайдың көмегімен, энергиясымен бұл да жақсы жағына биіктен көрінетін болады деп ойлаймын. Ең бірінші өзім енді сондай қыз бала тәрбиелеп отырғандықтан ата-аналарға мен ең бірінші денсаулық тілеймін. Өйткені бұндай балаға өте күш көп, қуат көп керек болады. Мұнаймасын ешқашанда, үміттерін үзбесін, алға қарай ұмытылып, балдарын жетектей берсін. Жақсы жағына шығады, биіктен көрінеді балдары. Мысалға Алтынайға келетін болсақ, Алтынай өзі мен екі балам осында ерекше деп ешқандай мұнайып отырған жоқ, ол жан жақты. Ол мысалға 2020 жылы Анар Нұрлыбекованың проектісі бойынша Бетбұрыс проектісіне қатысып, біршама оқулар оқыды, сосын грантқа тапсырып, жаңа тігінді үйренді. Тігінен бөлек өзіне ол маникюр жасайтын оқуда оқыды, психологиялық мамандығы бар. Сосын физматик мамандығы бар, өзі өте жан жақты, ешқашанда ол бір орында тұрған қыз емес. Дамир 2 жасқа келгенде, 2 жастан кете, Дәулет дүниеге келді. Дәулет сондай салмақты,
бір мазасыз бала емес, бір тыныш бала болды. Өзімен өзі, қалай айтсам, өзінен өзі дамы, баланың басқа нәрсеге, ойыншықтарға деген көңіл күйі, көңіл назар болды. Бізде айтады ғой, аутизм бар диагноз балалар көзге тіке қарамайды. Глазной контакт ұстау қиын баламен. Бұл балада Дәулетте болды глазной контакт. Ол бала қарады, кейін қатты тұмау емес, ларингиттің түрімен ауырып, адышкімен больницаға түстік. Больницаға түскеннен кейін, бір жетіден кейін мен өз балада изменение байқадым. Ол өткен екі жасқа дейін, больницаға дейін бала жақсы дам келе жатты. Өткен біз дам келе жатқанда бәрінен біз түсінеміз ғой. Мен бұған дейін бірінші балаға диагноз қойғанда, мен аутизм диагнозын толықтай оқып шықтым деп айтпаймын, бірақ тексеріп, зерттеп, сұрастырып, оқып шыққанмын. Екінші балада больницадан кейін осындай өзгерістер пайда бола бастағанда мен уже сразу жедел түрде мамандарға бардым. Мамандарға барғанда айтты, енді уже ол кездегі мамандар танитын. Сізге қалай жаңағы жіберіп алдыңыз деп. Дәулетке диагноз қоя бастағанда мамандар айтқан, қалай мүмкіндікті қандай нені жіберіп алдыңыз? Өткен сіз бірінші балаңызды білесіз ғой. Мен өзімнің көрген уақытым арасы бір ғана жеті. Бір ғана жетіде мен уже біліп болдым. Өткені бала жақсы там келе жатса да сөйлеген жоқ. Бірақ тілі кеш шығар жаңағы задержка речевого развития дейді, ол мүмкін сондай шығар деп біздер жайлап-жайлап қолданып келе жатқан уақытта балада мындай пайда болды. Бұл пайда болды деп айта алмаймын, мүмкін бала сондаймен туылған шығар. Жалпы аутизм диагнозы ешқандай елде әлі толықтай тексерілмеген диагноз. Ол қалай пайда болады, ол жаңа генетикалық тұрғыдан пайда болған зат па, әлде мутациялық па, ол қалай емделеді, оның ешқандай әлі зерттелінген жоқ. Сондықтан ешкім ештеңе аутизм туралы ешқандай мағлұматты анықтап, осыдан пайда болады деген нақты дерек жоқ. Мама маған глобус алып берді. Орыс тілінде сөйлейді, бірақ қазақша бәрін түсінеді. Глобус алып бер, мен жаңағы елдердің карта мерін жаңағы үйренемін деп. Соны мысалы қазір де YouTube-та бәрі бар ғой, енді интернет желісінде барлығын қарайды, бірақ өзіне керек емес мағлұмат қарамайды. Мысалы өзіне тек керек заттарды қарайды. Ағылшын тілінен, корей тілін, грек тілін үйреніп жатыр. Өзінде интерес дейміз ғой, өзінде жаңағы қызығушылық болған уақытта ол шамалы уақыттың ішінде жаттап алады. Қызығушылық болмаса, ол сабақты ол мысалы оқымайды. Мектепте қызығушылығы жоқ сабақтарды оқымайды. Филиппина, вот она. Австралия, где Австралия? Канада. Түрлі байқауларға қатысады, музыкадан қатысады, әннен. Информатикадан мүмкін мектепте берілген тапсырманы практика жүзінде жақсы орындайды. Ол теория жағынан дұрыс түсінбеуі мүмкін, бірақ практика жағынан өте жақсы орындайды. Математикадан өзінің класынан кішкене шамалы ғана төмен деңгейде келе жатыр, бірақ жақсы түсінеді. Өзіне қызық тақырыптардың барлығын есептерін шығара алады. Суретті біздер арт-терапия деген өзіміздің суретке сурет салуды үйрететін балаларға курстарға қатысып жүрдік. Сол курстарға қатысу арқылы шетелдік суреттерге байқауларға қатысатын. Екінші бала, Дәулет, бірінші балаға қарағанда өзгерек. Өйткені бұл аутизмнің әртүрлі формалары болады, соған байланысты. Үлкені жеңіл түрде болса, екіншісі кішкене ауырлау, орташа түрде дамып жатыр. Дәулетке көп нәрсені түсіндіру өте қиын, өйткені бұның түсінігі жағынан кештеу дамып келе жатыр. Және 8 жасқа келсе де сөйлемейді, тілі дамымаған әлі. Көп адамға, көп балаға жеңілірек біздер ойлаймыз ғой, мына затты алып бер, мына затты орнына қой. Және қарапайым қасық ұстаудың өзі өте қиын келеді бізге. Оны көп адам түсіне бермейді. Біздің қоғамда аутизм туралы, диагноз туралы өте аз формада, аз мағлұматтар таратылған. Көп ана, мысалы, қиналады біз сияқты аналар. Бір баласы бар аналар, бізде екі аутист балалар бар адамдар аз, санаулы. Бірақ
Көп аналар қиналады. Бір күнде мектепке барамыз, қоямыз деген жоқ. Біздер мектепке де барамыз ертемен. Атқан мінгіземіз. Я ипотерапияға алып барамыз. Бұл бөлек жаңағы психолог, дефектолог, логопедтің көмегінсіз. Басқа да терапия түрлері бар. Бізге көмектесетін. Сонда алып барамыз оңалту орталықтарына. Сол кезде әрдайым біздер жаңағы таксимен, машинамен жүре бермейміз. Мысалы, бала бір жағынан қалыптасуына да керек орталыққа, қоғамға. Сол үшін де автобуспен жүреміз. Мысалы, әр адамның машинасы бола бермейді. Мүмкін, мысалы, бізде машина жоқ. Біздер автобуспен қатынаймыз машина болмаған кезде. Сол кезде көп халық баланың физиологиялық түрде мүмкіндігі шектеулі екені көрінбейді. Ол қазір бала сияқты дамын жатыр. Сол түсіндіріп жатқанның өзінде, мысалы, орын болмайды. Бұл бала түсінбейді орының жоқ екен. Кейбір адамдар, мысалы, орын беріп жатады, түсініп жатады. Бала уже әртүрлі қылық жасай байқастағаннан кейін адам уже түсінетін адам уже кішкене түсініп барады. Кейбір адамдарға сұрайсыз, мысалы, орын бересіз бе деп, орын бермеген жағдайда бізде мен қаншама басымнан өтті. Сондай үлкен жастағы әйел адамдар мағлұматтығының аздығынан түсінбегеннен мүмкін менімен ұрсып жататын. Автобусқа мінгенде балаларыңды еркелетіп деген сөздер, аса сөздерді көп айтатын. Ол сөздердің бәрін, мысалы, мен сияқты аналарға көтеру қиын. Түсіндіресің, барыңша түсіндіресің, ол апа олай емес, или аға олай емес деген сияқты. Сондай жағдайлар көп болатын. Өмірде жан дүниелері керемет адамдар кездеседі біздің жолдарымызда. Әртүрлі жағдайлар болады, сонымен қатар, мысалы, адамға әрдайым физиологиялық тұрғыдан көмек қажет деп ойламаймын. Біз сияқты аналарға жан дүниесін түсінетін, бір қолдау көрсете алатын, жылы сөз сөйлей алатын адамдардың өзі үлкен бір тапшы ондай адамдар, иә. Сондай адамдар олады. Сонымен қатар біздің балалар қазір аутист балалар көбейе бастады ғой. Бізде үлкен салтанат мақсатыны бастаған балаларды қолдау орталығы бар. Бұл ассоциация родителей детей с аутизмом, Растемка деген. Сонда біздер өзімізді еркін түрде ұстай аламыз. Балаларымызбен центрге барамыз. Әртүрлі балаларға дамыту сабақтары жүреді. Қолдау жүреді біз сияқты аналарға, балаларға. Біз сол жаққа барғанда өзімізді жеңіл, еркін, жақсы кездесеміз, жақсы өзіміздің уақытымызды өткізе аламыз. Сонымен қатар, балалармен екі бала диагноз болғанымен, ана түрінде де, әйел адам түрінде де кішкене даму керек. Сонымен қатар, жұмыстан қалмауға тырысамын. Бірінші алған оқу орнының жұмысы бойынша жұмыс істедім, бірақ аз ғана уақыт өткені екінші балаға диагноз қоя бастаған кезде мен жұмысты кішкене уақытша қойғанмын. Содан кейін басқа балабақшаға жұмысқа кірдім. Балабақшада әртүрлі жаңағы повышение квалификации дейді ғой, сондай оқуларды оқып жұмысымды кішкене дамытып үлкен-үлкен кішкене жетістіктерге жете бастадым. Өйткені балалар жаңағы балабақшада мектепте болған уақыттарды бір-біріне келістіріп, сол уақыттарда жұмыссыз отыруға болмайды. Әрине, түсінесіз, қаншама емшараға барып жатырмыз. Оның барлығы жаңағы біздің мемлекеттен бөлінетін емдерде бар, бөлінбейтін емдерде бар. Соларға біздер алып барамыз. Қазіргі таңда мектепте жұмыс жасаймын. Психолог маманын бітірдім, өйткені өзіме жаныма жақын. Балаларымды өзім жақынырақ түсіне бастадым, өзімді жақынырақ түсіне бастадым. Өзімнің балаларым сияқты балалармен жұмыс жасаған жалпы ұнайды маған. Сол жөнінде біреуге кішкене де болсын, бір балаға өзімнің көмегім тиісін деген ниетпен сондай жұмыс оқу орнын бітіріп, жұмысқа орналастым. Жұмыс жасап жатырмыз қазіргі таңда. Қазір бізде қанша мама бар, баласына диагноз қойса да әлі қабылдамай жүрген мамалар бар. Ол қабылдамай жүргені ол балаға қиын. Ол мама өзіне қиын, мама ойлайды мысалы. Көп біздің қоғамда балаға, балада кішкене бір кінәрат болса,
әйел адамнан көреді. Ол шын нәрсе, ол біздің қоғамда бар нәрсе ғой. Әйел адам кім кінәлі? Әйел адамнан кінәні көреді көбіне. Сондықтан әйел адамдардың көбісі қысым болады. Ол мысалы, неге бала сөйлемейді, неге бала бүйтпейді, біздің тұқымда ондай болмай еді деген сөздер көп әңгіме болады да. Сондай әңгіме болғасын жерде балаға сөйлемей жатады. Сонымен қатар еще сондай жағдайға түскесін, ол баланы да түсінбейді, неге менде олай, неге менің өмірім ондай. Содан әйел үлкен депрессия алады. Бала не то, что депрессия, бала бәрін сезеді. Әйел адам кішкене бір депрессияға түссе, көңіл күйі болмасыншы, бала мазасызданып кетеді. Айналасына сыйлы алтынай, тағдырлық жолда қадамыңды сүріндірер, тас кездесе де тығырықтан шығар жолды көрсетудің кеңесімен бөлісті. Қазір қоғамда менің айтарым аналарға. Ана, бала, ерекше бала дүниеге келгеннен кейін, мен айтпаймын, бірден түсініп кету керек, бірден баланы қабылдау керек. Ол әр мамада, әр анада, әр түрлі мерзімде болады. Кейбір аналар, хабардар болған аналар, ертерек қабылдайды. Хабары жоқ түсінбейтін аналар кештеу қабылдайды. Ол аутизм болсын, дауны болсын, ДЦП бала болсын, қазір ондай балалардың саны өте көп. Жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Соны қабылдау үшін ана кішкене өзі жүрегімен қабылдаса бұл диагнозды, балаға оңайырақ болады. Бізде қоғамда бір нәрсе ұят. Бұндай балаларды көрсету ұят. Бұндай балалар туралы мағлұмат айту ұят. Тумадан ұят, туыстан ұят, жолдастардан ұят. Ол көрсеткісі келмейді. Ол көрсеткісі келмей қашқан сайын бала есейді, бала қоғамға үйрене алмайды. Біздің балаға нағыз керек нәрсе сол, қоғамға үйрене. Мен сондықтан айтатыным, әр ана, егер сіздердің алдарыңызда осындай қиыншылық пайда болған жағдайда, ең біріншіден ол берген Алланың сынағы. Біздер солай қабылдаймыз. Алланың берген сынағы. Алла басыңа беріп тұрса, көтере алмайтын сынақ бермейді деп айтпайды. Әрбір көрген мехнаттың өзінің бір артында жақсылығы болады деп сенем мен. Өткені бала бостан босқа берілмейді мысалы. Өткені бала жоқтан жоқ, жайдан жай берілмейді. Бала мүмкін сіздің өміріңізде сіз бір нәрсені түсінбей жүрсеңіз, мүмкін сол үшін де берілетін шығар деп ойлаймын. Алла Тағала мүмкін сіз бір нәрсені түсінсін, мүмкін бір нәрсенің аналарын ашуына тегін келмек. Өткені жаңадан диагноз қойып жатқан аналар көп сөздерді тікелей өзіне қабылдайды. Ол одан емес, әр ана бұл диагнозды жақын өзі қабылдай бастаған кезде балада жақсы емдік жолына қарай тезірек жетеді. Аутизм бұл негізі емделмейтін ауру. Әлі күнге дейін әлі емдейтін жолын таппаған, бірақ ортаға бейімдеуге болады. Оның өзі көп деген үлкен еңбектерден тұрады. Сол сияқты айтатын аналарға қол күдеріңізді үзбеңіздер. Сонымен қатар баламен бірге өздеріңізді жетілдіріңіздер, дамыңыздар, оқыңыздар. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе. Өмір өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге. Қайта тұрып хақың бар жүгіруге. Түгесілмес төзім мен мықты жігер барда адам алға адымдай беретін ақиқат. Берілген сынаққа сынбай, мұңды сәтте мұқалмай, айналасындағыларға өмірді қалай бағалау керектігін үйретіп жүрген Алтынай Базарғали қызының бүгінгі аты жігер. Себебі ол жанына шуақты да, қуатты да бойындағы жігерден алады. Ал жігері мықтының жүрегі де жақсылыққа іңкәр.